Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтенов күрделі жөндеуден өтіп жатқан мектептерді аралады. Қала басшысы алғаш болып Қазыбек би атындағы номері 36-шы жалпы орта мектепте жүріп жатқан күрделі жөндеу жұмыстарымен танысты. Алғаш білім ордасының іргетасы 1989-шы жылы қаланған 1060 орындық білім ордасында бүгінде ынтымақ құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі құрылыс компаниясы күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қала әкімі жөндеу жұмыстарының сапасын бақылау мақсатында әрі қарай номері 3-ші балалар эстетикалық саз мектебіне барды. Қазіргі таңда мамыр айында басталған күрделі жөндеу жұмысының 30% аяқталған. Барлық жұмыстарда мердігер жоспарланған кестеге сәйкес жаңа оқу жылына дейін аяқтауы тиіс. Сонымен қатар тозығы жеткен номері 122-ші жалпы орта мектепке де ат басын бұрды. Екі ауысымда білім беріп отырған 620 орынды аталмыш мектептің кірпіші 1984-ші жылы қаланған. Әкім мектеп тердегі күрделі жөндеу жұмыстары кестеге сәйкес жүріп жатқанына көз жеткізді. Білім нысандарындағы жөндеу жұмыстарының жай жапсарымен танысқан Мұрат Дүйсенбекұлы құрылыстың сапасына аса мән беруді, сондай-ақ жұмыстарды тездетіп жаңа оқу жылына дейін толығымен аяқтауды тапсырды. Бұл туралы Шымкент қаласының әкімінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Кришана байланыс. Сонда ерте мына жерде балдар жүр, бізде жел часта болып тұрады. Ертең бүрін шығып кетіп, несін бәрін қарау керек. Айналасын бәрі балдар, ана жел кірмейтін жері бәрі заңды істету керек. Кім ойлы қарады көтеріп тұға дейін, мен көтеріп. Мына жерден бәрі кіреді да, ананың ішінде қалады су. Мына жерден жаңбыр кіреді. Ветровой жаңбыр дейді. Ветровой жаңбырдан құтқару. Мынаның бәрі водосточная система істеп тұр ғой, бар. Иә. Бұл ветровойдан жаңбырдан келмесін деп отырмын да. Сонда ветровой келеді де, бұлай ағып кеп, мынаған кетеді, понимаешь? Сонда перемычкидің қажеті жоқ та. Полтал сұрастырма? Потолок ше? Потолок осы. Не болады? Подвесной. Подвесной? Амалдан кейін не бізде? Балка сұрма? Жемен балка тұр да? Деревянный нелер істеген. Су өткен сияқты да? 53 жылға салған объект, ескі объект қой. Су қайдан өтіп жүр? Су. Мынадан су өткен да? Ха? Крыша ауыспай тұрғаннан қалып кетті да? Қазір су өтпейді. Былай ғой енді, мен білуімше, ана жер су басады. Сонда сіздің материалдарыңыз бұзылады. Дұрыс па да? Сонымен біз сізге жазамыз, дұрыс жасамадыңыз. Сен қайтып кеп осыған келесің. Сонда сізге айтамыз, сіз неғып қарамадыңыз. Сіз айтасыз, ол жерде су келеді деген. Сонымен айтамын, неғып айтпайсың ол кезде деймін. Сонымен не істейміз? Сіздердің лицензияны аламыз. Бүйту керек. Если проекты қаралмаса, сотқа беру керек та. Сол ақшаға ғана, да, сол ақшаға мынаны дұрыстап жасатқызып, құрылысқа беру керек. Ошибка проектировщика. Полный надо, на какой ущерб это дел, бәрін беру керек, показательно. Түсіну ғой, маған байын дейсің, осы қолға аласың дейсің. Заңды бұзасыздар ғой. Ертең мынаны ашқызбайды ғой туалет, кабинеттің астында. Я говорю, бір жерде бір заң жоқ сияқты, или сіз өзіңізге заңсыз ба? Ертең ашқызбайды ғой мына туалетті. Санитарный эпидемиологический.